Қызылорда облысында қаза тапқан әскери қызметкердің ұлы әскери бөлімге тиесілі тапаншадан оққа ұшуы мүмкін. Алайда бөлім командирі болған қайғылы жағдайдың жай-жапсарын айтуға әлі ерте дейді. Оқиға 8 ақпан күні болған. Шел аудандағы 20-19 әскери бөлімі қызметкерінің 9 жасар ұлы оққа ұшқан. Бүгінде осыған байланысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Ал командир әзірге оқиғаның кімнің кінәсінен болған туралы ештеңе айтпады.